Алматыда мегаполисті қатты селден қорғайды деген екі су бөгетінің құрылысы кейінге қалдырылды. Үлкен Алматы мен Ақсай өзенінде заманауи бөгет салу жоспарланған болатын. Жоба құны 22 миллиард 800 миллион теңге. Тапсырыс беруші селден қорғау мемлекеттік мекемесі. Бірақ жақын арада құрылыс басталмайтын секілді. Өйткені тендерде жеңіліп қалған компанияның бірі конкурс нәтижесін заңсыз деп санап, сотқа арыз берген. Үлкен Алматы мен Ақсай өзенінде салынуы тиіс маңызды нысандардың жобалық сметалық құжаттары әзірленіп, тендерде өткен. Екі су бөгетін салуға 22,8 миллиард теңге жұмсау көзделген. Ақсай су бөгеті үлкен болатындықтан оған 15,5 миллиард теңге қарастырылған. Аюсай, кішілеу. Сол себепті оның құрылысына 7,3 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Бұл нысандар бойынша үкіметтің 2020 жылдың 2-ші наурызындағы 127-ші қаулысына сәйкес веб-портал арқылы мемлекеттік сатып алу байқауы өтті. Ережеге сай 4 күннің ішінде барлық өтініштер қаралды. Нәтижесінде конкурстық комиссия мүшелері Ақсай платинасын салуға толаға 2050, ал Аюсай платинасын салуға Integra Construction KZ компаниясын лайықты деп тапқан. Integra Construction KZ компаниясы Ақсайдағы үлкен су бөгетін салуға да ниет білдіріпті. Бірақ конкурстық комиссия мүшелері компанияның кейбір арнайы жұмыстарды жүргізуге рұқсаты болмағандықтан өтінішін қанағаттандырмаған. Бірақ бір тендерде жол болмаған серіктестіктің екінші тендерде ұтқаны қызық. Бұл жерде барлық параметрі ескерілген айта кеткен жөн. Ақсай платинасы биікте орналасады, көлемі үлкен, барлық лицензиялары болуы шарт. Конкурстық комиссия толаға 2050-ді жеңімпаз деп тапты. Аюсайдағы платинаны интеграциялады деп шешті. Өзгесін айта алмаймын. Бұдан кейінгі жұмыстардың барлығы тоқтатылды. Өйткені тендерге қатысқан тағы бір компания сотқа берді. Қазір барлық мәселе сотта қаралып жатыр. Соттың шешімінен кейін нақты шешім қабылданатын болады. Қазселден қорғау мекемесі нақты қай компанияның сотқа бергені туралы еш нәрсе айтпады. Алматы қаласы үшін маңызды платиналардың құрылысының қашан басталатыны да әзірге белгісіз. Ұлан Нарынбек, Хабар 24, Алматыдан.